Бүгінгі көлетте. Себебі Төрешке киносында мен де ойнап бердім да. Сүйін Төрешке айтып, мен де сен менің киномда ойнап бердің. Қайдағы Айбол айтып отырмын ғой, Айқын төлеп бергенмін. Звезда, әнші. Құдай сақтасын, ондайға ешқашан да бармаппыз. Естіп жатамыз, сондай болады. Бәрі біледі ғой оның бар екендігін. Сондықтан иә, кейбір әншілеріміз оны қолданады, иә. Бәрі бірде білініп, көрініп тұратын нәрсе, сондықтан адал еңбекпен жинаған қаралымға не жетсін. Өзім қалағандай жүзіп болып та енді бір-бірімізге не керектігін білеміз, танып білдік деген сияқты ғой. Шынымен де қыздарым өте көп, шынымен де қазірдің өзінде бір үшеуі ма сондай. Есет бір жылқы қосқан сайын бір қатын алады ғой. Осы және өзге де қызықтар Google-де. Тәуелсіздік мерекесімен тұспа-тұс келген эфир арқылы барша көрерменді құттықтауға асықпыз. Егемен елдің ертеңі жарқын болсын. Көк тудың желбірегені жаныма қуат береді. Таласқа түссе жан мен ту, жан емес маған керегі. Көк тудың желбірегені. Мұндай патриоттық туындылар өкінішке орай көп емес. Жалпы қазақ әндерінің ішінде кеңінен таралған тақырып ол махаббат қана. Бұрыннан осылай. Тек бұрын жігіттің қызға деген сезім жырланса, сүймесімен ай қара көз жүрмесін. Алтайдың аршанына келген ару. Бүгін жігіт іздеген қыздар трендте тұрады. Сен жоқсың, жоқсың, бар болсаң қайдасың, сен кімсің, жүрсің қайда? Немесе сөз аралас әндер тыңдарман жүрегін жаулайды. Әдемісің датта бол, көзім тоймайды, кім болса да сөрімді, сендей болмайды. Осындай әндер қаралым жағынан көшті бастап тұр. Бастап қана қоймай, рекорд жасап жатыр. Ол рекордтардың бәрі де шынайы болмауы мүмкін. Өйткені біздің эстрада өкілдері қолдан қаралым жасаудан да арланбайды. Накрутка деген нәрсеге білмеймін енді, ол нәрсе өзім қолданып көрмеген ғой, нәтижесін көрмегенмін. Сондықтан әзірге аса қатты сенбеймін. Накрутка сенбейтін шығармын, істегім келмейді. Накрутка деген шынында айтсам естімеппін. Яғни біздің бейнебаяндарда ешқандай накрутка жоқ. Бізде өзіміздің шынайы тыңдармандарымыз бар. Қанша көреді, сонша көреді дегенді. Білмейді екен, мағлұмат білмейді екен, білсем айтатын едім. Попало прямо в сердце, стреляешь очень метко. И от твоей любви мне никуда не деться. Если, допустим, человек уже до этого был популярен. Егер адам оған дейін 100 000 миллион оқырманы бар танымал болса, кейде сол оқырмандардың белсенділігі азайғаннан қаралым да азаяды. Мысалға кім деп айта алмаймын, бірақ та негізінде болады кейде. Жалпы адамды танымайды, бірақ та 100 000 миллион просмотрды мен таңғаламын, қалай деп, өйткені өз басымнан өтеді. Мен мысалы сонша жасап жатырмын, бірақ та бейнебаяндарым 100 000-ға әрең жеткен кезде, мысалы салыстырмалы қарайсың ғой, неге деген сияқты сұрақ болады. Қылықтарыма қарап күлесің, осы сәтте бір сиқырлы толқын, жалғанды толқып, оны сезесің бе? Сол накрутка шығар деп ойлаймын. Бірақ ешкімді кінәламаймын, әркімнің өзінің бір тактикасы бар ғой. Бізде ол жоқ, біз оған қарсымыз. Ол жақта накрутка жасағанмен халықтың көңілі бар, яғни сахнаға шыққанда ол саған баға беретін халық, саған ықыласын сыйлайтын халық, сондықтан халықты алдай алмайсың. Құдай сақтасын, ондайға ешқашан да бармаппыз. Естіп жатамыз, ондай болады. Үлкен ақша бар шығару жақта. Оның системасында білмейміз, өйткені біздің әндер одан онсыз да жақсы қаралым жинайды, онсыз да инстаграмда менде накрутка керек емес. Ол енді бәрі біледі оның бар екендігін. Сондықтан иә, кейбір әншілеріміз оны қолданады, иә, оның бәрі біледі. Ал Алидің өзі ешқашан нөмірі бірінші болған емес. Жоқ, мен оны тіпті қалай істеуге де білмеймін.
Және менің сөзімнің шындығын анықтау үшін сол бейнебаяндардың қаралымдарын тексеруге де болады. Мысалы, еш қашанда аяқ астынан бірнеше миллион бір түннің ішінде трендке кіру немесе сондай болған жоқ. Рекордқа сай қаралым жинағанда жоқпын. Бәлкім хайп қолдамағаннан кейін ба, немесе бәлкім сәтсіз бейнебаян ба, немесе қызықсыз ба, немесе бір дұрыс емес уақытта шықты ма, білмеймін енді. Себептерін іздеуге болады, бірақ ол мен үшін маңызды емес, өйткені қарайтын адам қарайды, бағалайтын адам бағалайды дегендей. Сондықтан мен ондай мен араласпаймын, өйткені ол енді әділетсіз және де ол қызық емес қой. Кімдердің қаралымды қолдан жасайтыны үлкен сахнаға шыққанда сөзсіз білінеді дейді әртістер. Халықтың ықыласы қалауы болмаса, ол сенің накруткадан не пайда деген сияқты ғой. Сахнаға шығып халықтың қошеметін сезінген кезде ол накрутка, просмотр деген нәрселер ол ойнамайды қасында. Біз өз басымыз накрутка жасамаймыз. Өйткені, мысалы қарайтын болсақ, мен клиптарым әлі 40 мың просмотрмен де тұр. Шынайы болғанын қалаймыз. Негізінде накрутка бар деп ойлаймын. Әр адам өзі біледі не істесе де, сол үшін әркімнің өз таңдауы бар дейді ғой. Сол үшін ешқандай сын ештеңе айта алмаймын. Ол бәрі бірде білініп, көрініп тұратын нәрсе, сондықтан адал еңбекпен жинаған қаралымға не жетсін. Тәуелсіз елдің тәуелсіз әртістерінің пайымдауы осындай. Ал сен не ойлайсың, егеменді ел? Кеши тобының экс-мүшесі Балжан Бидашқа жігіті тосын сый жасады. Сахнаның үстінде ұсыныс жасап, саусағына жүзік тақты. Рахмет. Көрсетесіз бұл сахнаңызды? Официально бүгін Гауһар тас. Өзім қалағандай жүзік болыпты енді. Бір-бірімізге не керектігін білеміз, танып білдік деген сияқты ғой, сондықтан бүгін дәл бүгін қалауымдарын жасады деп ойлаймын. Бірақ дәл бүгін сүйіктісінен ол мұндайды күткен жоқ. Сол себепті болып жатқан дүниеге сенер сенбесін білмеді. Таң қалғаннан бұрын мен көнесе қобалжып кеттім, бұл қалай деп. Өйткені мен сүйіктім, ол публиканың адамы емес, ол үшін оңай емес қаншама халықтың алдына шығу. Сосын он қалай ондай батыл қадамға барды мысалы, және бәрі күтпеген жағдай болып мен ән айтып болғаннан кейін жаңа халық аяқ асты шолдап кетті да, содан кейін мен түсінбей қалдым, не үшін не болып қалды деп жан жағыма қарасам. Иә, мен сүйіктім тұр екен, содан кейін бірден түсінді мені предложение екен да. Әлбетте мұндай ұсыныстан Балжан бас тарта алмады. Иә деген жауап берді. Балжан кешьюдағы талай әріптесінің отбасы құрып сәбилі болғанын көрді. Қуыршақ құрамынан Ақбота мен Жұлдыздың қалай кеткенін көрді ол. Әшкере деп жандырған құрамынан Элизатты бәрі бірге шығарып салды. Қалай ғана сенуге болады бұған? Жас кешьюдің барлығы дерлік отбасын құрған. Ал хас кешьюдің мүшесі Жолдыбаеваның жолы болмады әлі. Жанардың да жанарында мұң. Жас үлкендерден осы қыздар қалса, жасы кішілерден Назым ғана қалды. Топтан бөлініп шықса да, есімі осы топпен қатар айтылатын Сара да әлі тұрмыста емес. Бірақ Мұқантай деген жігітінің барын Гу-Гу әңгімеге арқау еткеніміз естеріңізде шығар. Как я отношусь, ревную я или нет? Я думаю, я слишком уверен в себе, чтобы ревновать. Апатай кешью туралы айттық, ал Бөпетай кешьюде әзірге бәрі таныш. Тұрмысқа шығуға асықпайды олар. Ол енді былай айтайық, рұқсат берілген күннің өзінде де біз ондай нәрсеге әзірге қызықпаймыз. Рұқсат берілген күннің өзінде де біз ондай нәрсеге әзірге қызықпаймыз деген ба, өйткені біз біріншіден топқа жұмыс жасауымыз керек, екіншіден продюсерлеріміздің үмітін ақтауымыз керек. Ол ар-ұяттың жұмысы ғой енді, сол себепті біз барынша үмітін ақтауға тырысамыз. Әзірге ондай жеке өмірге біз жеке өмірді қойып қойдық та, сырып жұмысты бірінші орынға қойдық. Иә, бұл кешьюдің бұрынғы кешьюға қарағанда жүгі ауыр. Өздерінің де продюсерлерінің де есіміне кір келтірген экс-әртістер сияқты болмау керек бұл қыздар. Сондықтан тұрмысқа емес, жұмысқа талпынады олар. Сүймедің ғой, сүймедің ғой жаным, мен ойлап күймедің ғой
шектеу деп айтуға мүмкін болмайтын да шығар, себебі әр топ болғасын, жұм болғаннан кейін белгілі бір дәрежеде тыйымдар болады. Ал Құдайбергеновтердің отбасында ешқандай шектеу жоқ, ешқандай тыйым да жоқ. Тіпті әлгінде Ерболаттың екінші мәрте үйленгенін ата-анасы қолдайтынын көрдік. Ресторанда кереметте жарқырап өткізеді тойдың бәрін. Біз өте қуаныштымыз енді. Қазақтың тойы бітпесін, той бола берсін, жастар үйлене берсін. Бірақ Құдайбергендердің кенже қызы Салтанаттың өзі енді тұрмысқа шыққысы келмейді. Тұрмыс құру ол мен үшін негізінде ол өте бір, қалай айтсам, бір нәзік, бір жүректің бір ғой түпкі жағында бір жылу тұратын осындай бір қып-қызыл бір дүние деп айтайыншы. Ол махаббат, оны сөзбен жеткізе алмайсың. Ол деген екі адамның бір-біріне қараған кездегі жанарынан көрініп тұрады. Болды, оны сөзбен жеткізу мүмкін емес. Сол себептен мен ол туралы ештеңке айта алмаймын. Оның үстіне бұдан былай ер азаматтарға сенбейді Құдайбергенова. Біз өнер адамымыз. Әрқашан бізге шын көңілмен, ақ ниетпен қарап тұрған адамды біз сыйлаймыз. Әрқашан бізге қалай, мысалы, сыйластық танытып, бізде солай сыйластық танытуға әрдайым дайын біз, өнер адамның көбісі сондай. Сол себептен біз енді, мен өз басымды сөйтіп қорғаймын да, андай кішкене көбінесе көп адамға сене бермейтіндей. Сүйіктісі туралы тіс жармаған Салтанаттың өз себебі бар. Ол құпия болып қала берсін. Зато, вот шынында айтсам, сондай заттарды кішкене көбірек құпияға алсам, ол мен өз жеке өмірім ғой. Мен өнеріме көп көңіл бөлесіздер. Сол себепті мен оларды жасыруға тұрсам. Тәуекел солай жасырып келген еді жүрегін ұрлаған қызды. Дей тұрғанымен аяғына тұсау салынғаны көп ұзамай-ақ дүйім жұртқа белгілі болды. Ең әдемі бойдақтың жүрегін жаулаған бойжеткен шоу-бизнестің өкілі емес. Сыр бойдақтар тізімін енді Әли бастап тұр. 2020 жылы бұл тізімнен кетуі де мүмкін. Көреміз. Бәрі мүмкін. Қайтартың ба көзіме, сен тура қара. Менің қайтала, қайтала тағы да. Шынымен де жалып тұрған сұрақ, сондықтан жауабым қысқа болсын, барлығы өз уақытында болады. Сесе Тайды да жалып тұрған сұрақ бар. Бұйра тобындағы Азат есімді жігіт жөнінде оның айтқысы жоқ. Уақыт жоқ оған. Уақыт бөлу керек, махаббатын бөлу керек, сезім бөлу керек. Бұйрадағы Азат пен Сеситайдың махаббаты ертеректе тұтанып, жанып, сөніп, бүгінде күлуде қалмаған сезім. Дегенмен сол сезімді сөз қылған жанкүйерлеріне ұнайды. Оның үстіне Азат бірде өзі осы жайында айтқан еді. Сеситаймен араларыңызда не болды? Біз жүрдік, бір жарым жылдай жүрдік. Ал жақында ол Тамирис есімді арумен бірге түскен фотосын желіге салып шулатты. Иә. Бір жыл алтай. Солайынан болды. Тағдыр солай жасасын деп ат. Ерболым зекке айрылды болды. Ал Алуа Қонарованың еркелері әзірге мұндай қарым қатынасқа дайын емес сияқты. Бірі әлі қызғыршының соңында жүр, бірі қызға келгенде тұйық. 7-ші кластан бері әлі тоқтай алмай келатыр. Шынымен де, қыздарым өте көп шынымен де. Қазірдің өзінде бір үшеуім осындай. Болшы жанымда. Болшы жанымда. Қандай бір жігіттер болады ғой, мен 20-30 қызбен жүрдім деген сияқты емес, енді бір аз болдым енді. Бірақ та болды деп. Ал сіздің алғашқы махаббатыңыз есіңізде ме? Ертеңгі бір ұсқылыда, ертеңгі ұсқылыда. Оянған кезде бір қыла, ұйықтыға бола ма? Бұл Аружан Тастекейдің 6-шы бейнеклипі. Кішкентай әншінің діттеген мақсаттар айқын. Өскенде мен Зируза сияқты әнші болғым келеді. Маған кей-поп жанры өзіме жақынырақ болғандықтан, мен осы жанрды
жақсы көремін, және кеткім келеді. Зируза әпкесіне ұқсағысы келген Аружан жақсы көретін бағытында жұмыс істеуге үлкендерді зорға көндірді. Ал таңдаған тақырыбы тіпті таң қалдырды оларды. Клип режиссері де алғашқыда жасөспірім қызды түсіне қойған жоқ. Папалар басқаша ойлап қалады келгенде, Аружан басқаша ойлайды, содан кейін мен басқаша ойлаймын, сөйтіп бір ортадан бір ортақ дүние шығарамыз да, одан кейін осыны жасаймыз. Біз енді өзіміз өнердің өкілі болмағаннан кейін бір стильді қалыптастыру менде әке шешесі тарапынан, ата-анасы тарапынан бізге қиындау болар. Егер де Аружанның қазіргі бар өнеріне қызығып сырттан келіп, өнерден хабары бар аға-апайлары көмектесіп жаңа стильді қалыптастыруға ықпалын тигізетін болса, жалпы біз қарсы емеспіз. Дегенмен қаланың өзекті мәселелерін қозғаған әнбаян үлкен буынға ұнаған секілді. Баланың өзінің қаласына деген ыстық ықыласы, сезімі, махаббаты беріліп жатыр. 2000 жылдан бері қарайғы жастар бар, олар сол дүниені көрсетіп, үгіттеп, ол дүниеге қарсы тұратын. Яғни біз ұрлықшыларға қарсымыз, біз жамандыққа қарсымыз, біз жаңағыдай митингке қарсымыз, біз жалпы жамандыққа қарсымыз деген бұл бір үндеу бейнебаяны. Клип осы қаламыз туралы. Қазіргі кезде болып жатқан проблемалар, ол қалай шешуге болатын, осы бәрі туралы. Бұл 6-шы менің клипім, және өнер жолында әрдайым қиындықта жеңілдікте болады. Мен сияқты балаларға ерте бастаған әрине қиындау болады. Әр қиындыққа ата-анам көмектеседі. Азаматаға көмектеседі. Бірталай әншіге клип түсірген режиссер бала буынның бойынан көрген батылдықтың аға буынға жетіспейтін атап өтті. Енді басқа әншілер бар, мен түсірген мысалы 50-60 астам клиптің ішінде бір әнді клип түсірсең оған бір қорқынышпен қарайды. Мына жерде аям нәскейім мынандай болып қалды, мына жерде бетім мынандай болып қалды, мына жерде қатты кетіп қалмай қазақ қиғылайық деп кішкене қорқақтайды. Жастар қорықпайды. Вперед десең, вперед деп ұра береді. Батылдығы бір бойына жететін қызға тек тәжірибелі продюсер керек дейді әкесі. Әзірге продюсердің, директордың, пиар-менеджер мен әкімшілердің қызметін бір өз атқарып жүр. Дәл қазіргі уақытта біз қызымыздың әуесін, өзінің өнерге деген жақындығын бір арнайы кәсіп ретінде қарап жатқан жоқпыз. Қарайтында ойымыз жоқ, жалпы өзінің бойындағы бар таланты мен бар өнерін сыртқа шығарса деген ниетіміз. Ал Аружан үлгі тұтатын Зирузаның өз жаңалықтары бар. Ол туралы алдағы бөлімде. Арнайы Google үшін. Соңғы біздің әнім шықты. Сыбырлайды атты әніміз. Алайда Сыбырлайдының әнбаяны болмайды. Себебі оның продюсері бір емес, бірнеше клиптің түсірілімін келесі жылға қалдырып отыр. Ал оған дейін бұл ұжым демалысқа аттанады. Жоқ, мүмкін осы жылы бейнеклип болмайды, мүмкін дэнс каверлар түсіреміз көбінесе. Себебі келесі жылға акцент қояйын деп тұрмыз. Дем алып келу керек біз сол үшін. Шетелге жоқ, әзірге шықпадым. Жоқ. Демалыстың не екенін білмейтін примадонналар ғана. Солардың бірі де бірегейі ол Роза Қуаныш қызы. Ұлдары да өз сияқты үнемі жұмыс үстінде. Мәди үнтаспасының тұсауын кесті. Әли ел алдында есеп берді. Екеуі бірігіп дуэт жазды. Осыдан бір ай бұрын біз жарыққа шығарды. Қаламторға енгіздік, сені көрсем деп аталады. Ол да Мәдидің үнтаспасына кірді. Жақсы шыққан сияқты, өйткені көптеген жерлерде әлеуметтік желіде мен мысалы хаттарды оқимын, және де енді менен жастау болса да дегенмен біздің тыңдармандарға жақын болған сияқты. Құпияңның бәрін жасырдың, мінезім бар ауыр ашынды. Жаралама енді сезімімді өзбе. Әрине, иә, өйткені дуэт деген сол әрқашанда жақсы нәрсе, өйткені екі әншінің тыңдармандары тоғысып бір болады. Мысалға енді туған інім сахнаға шыққанда қалай мен онымен дуэт айтпаймын, қалай оны қолдамаймын дегендей. Сонымен қатар жақында отбасылық трио да болады. Айттық, бірнеше рет те айттық, бірақ оларды кавер деп айтуға да болады, өйткені біз әрқашанда анамыздың әндерін жаңа бір көзқараспен өңдеумен шығарғанбыз. Бірнеше әндер бар,
Ал жаңа авторлық әдей үшімізге жазылған ән жазылуда. И вся планета распахнулась для меня. И эта радость, будто солнце не остынет. Сол отбасы жайлы, немесе басқа бір, бәлкім кескелген тақырып жайлы ән жазбасқа. Үшімізде әншіміз, үшімізде сахнадамыз. Неге біздің әніміз жоқ? Оны түзету керек. Трио демекші. Қара балада жақында осындай тәжірибе жасап көрмек. Дуэттердің төрт түрін орындаған Керменбаев енді үш дауысты әнмен таңғалдырып көрмек. Әрине, мүмкін дуэт, мүмкін трио. Оған қазір ойластырамыз. Мысал Мико. Девочка в тренде, девочка топ. Я видел ее танцы, танцы в ТикТок. Она любит лайки, лайки, лайки. Как же мы теперь ее найти, найти? Сондықтан да біз... Сожақтан қосыл салуымызда мүмкін де? Көрерменнің көңілінен шығу үшін олар бәріне дайын. Дуэт пен трио түге емес. Кино түсіру үрдісін дамытып жатыр әншілер. Тәуелсіздік алған алғашқы жылдары қазақ киносы кенжелеп тұрады. Ал соңғы 10 жылда жақсы нәтижелерге көзіміз жетуде. Тәуелсіздік алғалы бері кино саласы да ілгері даму үстінде. Оған үлес қосып жатқандардың ішінде әншілер де жоқ емес. Күшті отыр. Кино түсіру деген керемет процесс екен. Енді бұрыннан білеміз ғой, енді клипқа түсіп жүрміз, киноға да түстік, сериалдарға түстік. Бірақ өзіңнің жазылған сценарийің бойынша, өзіңнің идеяң бойынша түсірген кино керемет. Айқын әртістерінен қалмай, кино әлеміндегі алғашқы қадамдарын жасады. Осыған дейін қиял ғажайып киноны бүркіт түсірсе, Төреғали ұлы далада болмаған комедияны жарыққа шығарды. Сізді енді өтініш қоңыз сұрып тұрасыз ба? Неге? Сіз сұхбат беріп тұрсыз, қоңыз сұрыңызшы. Енді міне төлеп берген, айлықты төлеп, ұжымға рух беріп жүретін продюсерге айналды. Ал әншілердің ішінде ең көп табысқа жететін адам ол... Мен шығар. Жоқ, ең көп болғанда ең гонорарды көп алып отқан режиссер шығар. Режиссер, актерлар емес. Біздің мен түсінгенімше елімізде актерлардан гөрі режиссерлар нелер көбірек алады. Себебі актерлар... Енді... Мен киномасы түсіп атқан актерлер солай шығар. Я айқын актерлер мәселесімен басына ауыртқысы келмеді. Себебі тегін түсіп беретін достары бар. Мен де мысалы Құралайдың киносында түсіп бердім, Тойхана туралы. Ол да мен киноманы түсіп берді деген. Енді төлейтін адамға төлеуге отырып жатырмыз. Бірақ скидка мен. Чтобы фильм нам понравился, чтобы работа наша нам приносила удовольствие. Чтобы работали все как. Енді эпизодтарға түсетін танымал тұлғалар көп, бірақ олар өздерін сомдамайды. Төреғали басқа бір адамды ойын сомдайды. Мадина Оспан басқа адам сомдайды. Гүлнар Селбаева бар. Құралай ханым бар, продюсерін, брат или брак дваның. Достық қатынас құртылмау үшін әріптестер бір-бірінің жобасында тегін жүреді. Сонда бар, кішкене сондай бар. Связь бар, себебі ұлы дала мен байланысы бар бұл киноның. Кішкене мен де, жай Төреш, себебі Төреш киносында мен де ойнап бердім да. Сүйін Төреш кәйті мен де, сен мен киномда ойнап бердім. Қайдағы айбол айтып атырмын ғой, айқын төлеп бергенмін. Звезда, әнші. По-братски бесплатно ойнап отырмыз. Ағайынды бауырлар ғана емес, әпкесіңлілер де кейде тегін түседі киноға. Ең қиын сахна осы Google бағдарламасы жүргізетін Мадина Оспан. Біздің кинода айтпақ қойын, ертең кинода көрсін. Сол Мадина Оспанмен бірге ойнаған сахнамыз бар, өте қиын сахна. Ертең сол кино шыққанда көресіздер. Ал мен өкінбеймін, түк те өкінбеймін. Маған тағы да осындай таңдайтын бір мүмкіндік беретін болса, шешімімді өзгертпейтін едім. Оны таңғы 4:30-дан бастап, таңғы 3:30-дан бастап 4:30-ға дейін. Сонда 1 сағат түсірдік. Айқын киноның шығынын ақтау үшін жеке өмірін көрсетуден де тайынбайды. Тіпті басты рөлдің бірін немесе ең бастысын сомдаған өз келіншегіне гонорар төлеуге де дайын. Көремін, сен айфон подарить пока. Айфон X Pro дей ма? Ондай не жоқ, гонорар деген жоқ қой. Қалай өзің жолдасыңнан қалай гонорар сұрайсың? Мен продюсерім, алғашқы продюсер ретінде шығатқан кином, алла қалса сериалдарды түсіреміз, сондықтан ондай жоқ арамызды. Сыйлық беріп жүрміз ғой так. Жүрегім ақ, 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 езігім ақ, ақ. Осымен бүгінгі Google-ет мәресіне жетті. Ал біз әдеттегідей күні ертең сағат 10:00-де сәтті жұлдыз лотереясының басталатынын еске саламыз.
сәтті жылдыз оңынан тұсын менің ең сүйікті көрермендерім. Сәтті жылдыз демекші, әр жексенбі сайын таңғы сағат 10-да 7-ші арна қосулы болсын. Сәтті жылдызды еленіп, тәтті күйге бөленіңіздер. Аталмыш лотереяға қатысып, миллионер атаныңыздар. Аумин. Сәтті жылдыз ойнап, миллионер атаныңыз. Гугулет көріп, Гугу әңгіменің бәрінен хабардар болып жүріңіз. Бір сөзбен айтқанда, 7-ші арнамен бірге болғайсыз.